Біздің заманымызға дейінгі 479 жылы парсы әскерлері грек жерлерін бағындыру барысында Патидея қаласына шабуылын бастайды. Жолдағы су өздігінен тартылып, парсы әскерлеріне жол ашып береді. Бірақ бұл ашылған жол қауіптің басы ғана еді. Жарты жолға жеткен кезде теңіз суы өте биік толқын ретінде қайта құрлыққа қарай бағыт ашады және барлық парсы әскерлерін шайып кетеді. Патидейліктер оларды құтқарған теңіз құдайы Посейдон деп ойлайды. Бірақ шын мәнісінде оларды құтқарған одан басқа да көптеген қалаларды да шайып үлгерген цунами феномені болатын. Цунами негізінен алғанда жағаға қарай ұратын толқындарға жатқанымен, цунами пайда болуына басқа толқындардың пайда болуына әсер ететін ай мен жер гравитациясының мүлдем қатысы жоқ. Цунамиде де ойысы және өркеші болады. Және цунами су асты және үсті арқылы энергияны жағаға қарай бағыттайды. Айырмашылығы тек энергияны қайдан алатынында. Кәдімгі толқындар энергияны желден алады. Тиісінше жел тек судың бетіне әсер ететіндіктен толқындардың биіктігі де кішірек. Ал цунамидің энергиясы судың астынан басталады. Мысалға, су асты вулкан атқылауы, су астында болатын селдер немесе ең танымалы су астында пайда болатын сілкіністер. Олар жердің тектоникалық плиталары бір-біріне соғысқан кезде пайда болады және алып мөлшердегі энергияны су бетіне бөледі. Бұл энергия су бетіне қарай бағытталып, теңіз биіктігін орташа теңіз биіктігінен жоғарыға қарай көтеріп, гравитация арқылы қайта түсіп кетеді. Осы кезде энергия горизонт бойымен бағытын өзгертеді және шамамен 900 км/сағатына жылдамдықпен цунамилер пайда болады. Цунами толқындары алыста пайда болған кезде оны жағадағылар байқай алмайды, өйткені энергия жағаға қарай су астымен жылжиды. Бірақ толқын жағаға қарай жақындай бастағанда толқын таяздалуы деген процесс басталады. Жағаға қарай бағытталған энергия жағаға шығуға күші жетпей, келе жатқан цунамидің жылдамдығын азайтады. Бірақ бұл кезде цунами жолындағы бүкіл энергияны жинап, биіктігін 30 метрге дейін жеткізіп, бар қуатымен жағаға қарай келе жатады. Цунами сөзі жапон тілінен айлақ толқыны деп аударылады. Өйткені бұл толқынды тек айлаққа жақындаған кезде ғана байқауға болады. Егер цунамидің ойыс жері айлаққа бірінші жететін болса, өркеші едәуір биігірек болады және бұндай цунамиді байқау тіптен қиын. Цунами толқыны адамдарды ғана шайып алып кетпейді, тіпті үлкен биік ғимараттарды жермен жексен ете алады. 2004 жылы Үнді мұхитындағы цунами адамзат тарихындағы ең қатерлі табиғи апаттардың бірі болды. Апат кесірінен Оңтүстік Азияда 200 мың адам қаза тапты. Сонымен осы бір табиғи апаттан қалайша сақтана аламыз? Кей жерлерде цунамиден сақтану үшін биік бөгеттерді, ұзын қабырғаларды және жасанды су каналдарын пайдаланған болатын. Бірақ олар әр кезде қорғай бермейді. 2011 жылы биік цунами ұзын бөгеттерге қарамастан Жапониялық Фукусима атом электр станциясын жермен жексен еткен болатын. Апат артынан радиация сол аймаққа тарап, 18 мың адамды мерт қылған болатын. Әлемнің көптеген ғалымдары мен политиктері апаттың алдын алу мақсатында мониторинг және сейсмологиялық зерттеулер жүргізу үшін алпауыт коммуникациялық желілер құруда. Цунами сигналын тезірек байқай алу үшін. Табиғаттың күші едәуір мықты болғанда, оған қарсы тұрудың орнына оның жолына тұрмай қашқан дұрыс.